Құрметті оқырмандарым, бүгін сіздерге кешкі асқа өте дәмді рецептпен бөлісетін боламын. Алдымен осындай гречкамыздың үстінен суымызды құйып, газымызға қатты отқа қоятын боламыз. Табаға аздаған майымызды құйып, қызып тұрған майымыздың үстінен жуып тазартылған күрішімізді салып, дайындап алатын боламыз. Барлығын күрішімізді салып алғаннан соң оның үстіне тұзымызды салып алатын боламыз, және гречкамыздың да үстінен тұзымызды салып, кастрюлькамыздың қақпағын жауып қоятын боламыз. Күрішімізді осылай 2-3 қайтара майымызға қорып алғаннан соң үстінен 1 шөміштей суымызды құйып, күрішімізді жақсылап суға бұқтырып алатын боламыз. Бұқтырып алғаннан соң суымыз қайнағанша күрішіміздің қақпағын жауып қоятын боламыз табамыздың. Енді бәрі күрішіміздің суы тартылғаннан соң астын өшіріп қоямыз. Қалғаны өзінің буымен пісетін болады. Қорықпаңыздар, жабысып қалмайды, дана-дана болып пісетін болады. Енді гречкамыз дәл осылай қайнап шықты. Міне гречкамыз да осылай дайын болды, күрішім де осылай дайын болды. Енді дайын болған күрішіміз бен гречкамызды дәл осылай таза ыдысымызға салып, қақпағын жауып қоятын боламыз. Барлығын салып дайындап алғаннан соң подлива жасауға кірісетін боламыз. Подливамызға бізге ет, қызыл және көк болгарский пиязымыз қажет болады. Етімізді осылай солонка етіп турап аламыз. Одан кейін қызыл көк болгарскийлерімізді солонка етіп турап алып, пиязымызды дәл видеодағыдай етіп турап аласыздар. Қызып тұрған газдегі табадағы майымыздың үстінен алдыменен етімізді салып, етімізді қызарғанша қуыратын боламыз. Етімізді қызарғанша қуырып алғаннан соң оның үстінен пиязымызды салып, пиязбен бірге етімізді бірге қызартып қуыратын боламыз. Жақсылап қызартып қуырып алғаннан соң оның үстінен қызыл және көк болгар бұрыштарымызды, яғни болгарскийлерімізді салып, оны да жақсылап қызартып қуыратын боламыз. 1-2 қайтара қуырып алғаннан соң подливамыздың бетіне дәміне қарай ет тұздалған болса, дәміне қарай аздаған тұз себесіздер, және тұзымызды, қызыл бұрышымызды салып, тағы да қуыруға қойып қоямыз. Осылай енді мен пюрем дайындауға кірістім. Жуылған, тазартылған картоптарын дәл осылай видеодағы етіп кесіп аласыздар. Үстінен суымызды құйып, тұзымызды салып, қатты отқа газге қоятын боламыз. Менің подливам міне дайын болып шықты. Енді етім қатты жұмсақ болып пісу үшін үстінен аздаған суымызды құйып, бұқтыруға астын баяулатып қойып қоямыз отын. Енді пюреміздің міне менің подливам дайын болып шықты. Енді пюрем де қайнап шықты. Міне картопым пісіп шықты. Суын төгіп, және картоп езетімен картопты жақсылап езіп, осылай майымызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Міне менің пюрем де дайын болды. Енді күрішімізді, гречкамызды, пюремізді және подливамыздың барлығын алып, осындай таза тарелкамызға, пияламыздың ішін алдымен бір сулап аласыздар. Одан соң күрішімізді салып, дәл осылай форма етіп тарелкемізге аударып аламыз. Алдына гречкамызды салып, одан соң подливамызды салып, өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша міне пюремізді де салып аламыз қасына, және подливамызды салып аламыз. Және өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша укроп және көк пияз салсаңыздар болады. Мен өзіме сондай ұнағаннан соң сәндеуге осындай укропымызды және көк пиязымызды салып алдым. Кетчуп, майонезбен өзіңіз сәндеп, әрлеп әдемі ету үшін осылай бетіне сәндеп алсаңыздар болады. Достар, менің видеом ұнаған болса, менің каналымды жоғалта алмас үшін, видеоны жоғалта алмас үшін арныма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар, және әрдайым жаңа рецепт салған кезде сіздерге сообщение болып түсу үшін уведомлениені басып қойды ұмытпаңыздар. Рахмет, сіздермен бірге болған Алмагүл.